Қазақстанда тағы 9 халықаралық университеттің филиалы ашылуы мүмкін. Бұл алдағы 6 жылға арналған жоспар. Мұны премьер-министр Азия университеттерінің альянсының форумында айтты. Алихан Смайловтың сөзінше, Қазақстан сапалы жоғары білім беруге инвестиция құюға ниетті. Сондықтан еліміз жетекші әлемдік жоғары оқу орындарымен өзара ынтымақтастықты дамытып келеді. 4 халықаралық оқу орнының кампустары қазірдің өзінде аймақтарда жұмыс істеп тұр. Форум аясында 2 келісімге қол қойылды. Енді Назарбаев университетінің студенттері академиялық оқу бойынша Қытайдың жетекші Цинхуа университетінде және Малайзияның беделді Малайя университетінде білім алады. Айта кетейік, Назарбаев университеті Азия университеттері альянсында Қазақстан атынан қосылған жалғыз оқу орны. Бұдан бөлек қатысушылар жоғары оқу орындарының жағдайын, академиялық ұтқырлық мүмкіндіктерін және Азиядағы таланттарды тартуды талқылады.